Саламатсыздар ма, Азаттық жаһан жаңалықтарын ұсынады. Дүние жүзіндегі және Қазақстанға жақын аймақтардағы маңызды оқиғалардың кейбірінен хабардар болыңыздар. Бүгінгі басты тақырыптарымыз. Украинада белсенділер шенеуніктердің табыс декларацияларын тез толтыруларын талап етті. Грузияда ұлттық валюта құнсызданып барады. Ресей Сирияның Алеппо қаласының бомбалауын тоқтатқанын хабарлады. Украина астанасы Киевте жоғарғы рада ғимараты маңына жиналған белсенділер мемлекеттік лауазымды тұлғалардан табыстары туралы электронды декларацияны уақытында толтыруды талап етті. Украинада жемқорлықты тыю үшін биыл жауапты және аса жауапты қызмет атқаратын шенеуніктер 1 қыркүйектен бастап 60 күннің ішінде табыстары туралы электронды декларация толтыру міндет болған. Бүгінге дейін декларацияны 50 мыңдай мемлекет қызметкердің 13% ғана толтырған. Бүгін жерге шыққандар бұл құжатты өткізуі тиіс. Кесімді мерзімнің аяқталуына 2 апта ғана қалғанын шенеуніктердің естеріне салды. Украина заңы бойынша табысы туралы электронды декларацияны толтыруға тиіс мемлекеттік қызметкерлердің қатарында ел президенті мен премьер-министрден бастап сот, прокурор, тергеушілерге дейінгі адамдар бар. Грузияда елдің ұлттық валютасы лари құнсызданып бара жатыр. Қаржы министрі ақшамыз тұрақтанып қалады дегенге елді сендіріп бағады. Грузияның қаржы министрі Нодар Хадури ларидің ақш долларына шаққанда құны төмендеп, 1 доллардың бағасы 2,13 лариге жеткенін бір жолғы транзакцияға байланысты деп түсіндіреді. Біз ғана емес, ұлттық банк пен халықаралық қаржы институттары да ларидің курсы тұрақтап қалатынын мәлімдейді, дейді ол. Грузияның ұлттық банкі соңғы 4 аптада ларидің бағасын тұрақтандыруға 4 рет кіріскен. Осы мерзімде банк 160 миллион доллар сатқанымен елдің ұлттық валютасы арзандай берген. Ресей Сирияның Алеппо қаласын бомбалауын уақытша тоқтатқанын хабарлады. Мәскеу мұны 20 қазанда қаладағы бейбіт тұрғындарды шығарып алуға дайындық деп түсіндіреді. Ресей мен Сирия күштері Алеппоны атқылауын уақытша тоқтатқанын Ресей қорғаныс министрі Сергей Шойгу мәлімдеді. Оның сөзінше, бейбіт тұрғындар мен содырларға қаладан шығып кетуіне мүмкіндік беру үшін бүгін жергілікті уақыт бойынша сағат 10-да қаланы атқылау тоқтатылған. Ресей 20 қазаннан бастап Алеппода қаланың шығыс аудандарынан бейбіт тұрғындар мен көтерілісшілерді қауіпсіз түрде шығып кету үшін әскери операцияларын 8 сағатқа доғара тұратындарын кеше мәлімдеген. Одан соң қалада қалған жаралыларды құтқарып, гуманитарлық көмек көрсетілмек. Біріккен ұлттар ұйымы Ресейдің бұл мәлімдемесін құптай отырып, уақытша үзіліс қаладан бейбіт тұрғандарды эвакуациялауға немесе гуманитарлық жүк жеткізуге жеткіліксіз екенін ескерткен. Ұйымның есебінше қалаға гуманитарлық жүк жеткізу үшін кемінде 48 сағат керек. Ал Америка Құрама Штаттары Ресей ұсынған 8 сағаттық үзілісті аса ұзаққа созылмайтын және біршама кешігіп жасалған шешім деп атады. Еуропадағы Ресей мен Сирия үкімет күштерінің әуе шабуылын айыптап, бұл бомбалаудан бейбіт тұрғындар қырылып жатыр, дейді. Мәскеу мен Дамаск Алепподағы бейбіт тұрғындардың қазасына қатысы жоқ екенін айтады. Ирак әскері мен күрд сарбаздары ислам мемлекеті экстремистік тобы басып алған Мосул қаласына шабуыл барысында оның маңындағы 20 шақты ауылды азат еткендерін хабарлады. Ирактағы Күрдістанның басшысы Масуд Барзанидің айтуынша, Мосулды құтқару майданының бірінші күні қаланың шығысы мен солтүстік шығысындағы 200 шаршы километрдей аумақ азат етілген. Бұл соғысқа Ирак армиясы және күрдтердің пешмергі жасағының 4000-дай сарбазы қатысып жатыр, дейді ол. Қаланы қайтарып алуға шиит пен сүннит жасақтары да кіріскен. Оларға Америка Құрама Штаттары басқаратын халықаралық коалиция мен Түркияның ұшақтары да көмектесіп жатыр. Ирактағы екінші ірі қала Мосулды 2 жылдан бері иеленіп алған ислам мемлекеті экстремистік тобының құтқару шарасы кеше басталған. Экстремистік топта қарымта шабуыл жасап, Ирак армиясы құралдарын жарып жіберді деген видеоларын жариялап жатыр. Кейбір дерекке қарағанда миллионнан астам адам қалған Мосул қаласын экстремистік топтың 6000-дай қарулы содыры ұстап тұр. Тайванда әскери әуе күштерінің отставкадағы 2 полковнигі қамалды. Олар Қытайға әскери құпияны айтты деген күдікке ілінген. Тайван, Пин және Линесінде азаматтар зенет демалысына шығып, Қытайда бизнес жасап жүрген жерлерінде Қытай қауіпсіздік қызметінің генералы Ванға құпия ақпараттар берді деп күдіктенеді. Жергілікті ақпарат құралдарының дерегінше күдіктілердің бірі Пин әу баста барлаушы болған, кейін Тайвандағы әскери әуе күштері технологиясы институтында жаттықтырушы болған. Тергеушілер күдіктілердің толық аты жөндерін әзірше жария еткен жоқ. Жаһан жаңалықтарының бүгінгі реті осындай болды. Тағы жүздескенше аман болыңыздар.